Қазпошта Алматыда қызметі автоматтандырылған сұрыптау желісін іске қосты. Соның арқасында қызметкерлер тәулігіне 100 мың сәлемдемені емін еркін сұрыптай алмақ. Нидерландтан әкелінген жаңа құрылғы хаттарды сериялық нөмірмен сұрыптап жөнелтілетін өңірлер бойынша қоржындарға өздігінен салып отырады. Осының нәтижесінде желі жұмысының қызмет көрсету жылдамдығы 10 есеге артпақ. Заманауи құрылғының жұмысымен еліміздің вице-премьері Асқар Жұмағалиев пен Алматы әкімі Бауыржан Байбек танысты. Жалпы Қазпошта қызметінің жұмысы компьютерлендірілген. Қызметкерлер келген сәлемдемелерді бірыңғай ортақ жүйеге тіркеп отырады. Нәтижесінде сәлемдеменің қайда тұрғаны, иесіне қашан жеткізілетіні компьютер арқылы бақыланады. Қазір Қазпошта мамандары алыс шетелден келетін сәлемдемелердің орта жолда жоғалмай тұтынушының қолына тиюін қатаң қадағалап жатыр. Бүгінде Алматы әлем нарығына шығудың қысқа әрі қауіпсіз жолын қамтамасыз етуде транзиттік көлік дәлізі жүйесін қалыптастыруда. Шет мемлекеттер ағылып келетін сәлем сауқаттардың басым бөлігі Қытай, Сингапур, Германия, ақыш елдерінің ғаламтор дүкендерінен түсіп жатады. Сингапурден күніне 20 мын келсе, 20 мын ішінде мына жылдың басынан бастап санасақ 500-дей ғана сондай бір не болды, фактылар болды. Расследование жасап, жаңағы бәрін қарап кезде бізге жаңағы сәлемдемелер хаппен келеді. Хаптар бәрі дұрыс жаса, жабық бәрі дұрыс, бірақ сонда да ішінде жаңағы бос қаруқтар табылып жатыр. Сол жөнінде біз жаңағы Сингапур постымыз жақсы жұмыс істеп жатырмыз. Ақырғы кезде міне бір екі рет келді, 200-дей қап ішінде уже бір 5-6 ғана жаңағы фактылар бар. Айта кетсек, жыл басынан бері Қазпошта арқылы елімізге 9 миллион сәлемдеме келген. Жыл соңына дейін бұл көрсеткіш 17 миллионға дейін жетеді дейді мекеме өкілдері. Ал халықаралық сәлемдемелердің 65% Алматы арқылы өзге облыстарға жіберіледі екен.